Жақсыға бақыт мал бітсе, пара сатып паң болар. Жаманға дәулет бақ болса, көрінгенге ұрынып, өз білгені жөн. Әйтеуір бір үземдеп, байдан ама көтерме, түбінде бошқа айналып, берсең шашын жетерме. Осы сөзін білгенге шариғаттан бекерме. Мен бір қызыл дүркінді, сөйле деп тұр көпшілік, қу жүрегім іркілме. Қызыл тілім бір күлде, әсілі жоға іздемеңіз, дүния деген шіркінді. Ал салғаралға, рызғы берер бір құдай, жалғыз болып көп болса, дәулетің болар қылғаның, дәулетің болар. Жалғанда жемес шекері, ойламамыз бекерді, ұлың жаман бір болса, ішкеніңді қосқандай, қызың жаман бір болса, үй бүлдірген тышқандай, інің жаман бір болса, бет алдыңа шығып ап, атылсады дұшпандай. Досқа жаман сөйлеме, досқа жаман сөйлеме, досқа жаман сөйлесең, өзіңді өзің ұрғаным, шақырып құрмет етпесең, қандай адам болғаным, қыдырып істен кешікпе, қыдырған себеп болмайды. Қорлар едім астымды, малымды да, жанға тиген жанымды, арымды да, қорқып жүрмін кез болып, қалам ба деп, қапияға ұрымен қағындыға. Сіз ұрып, арғымақ ат жақсы шаппаса да, қақпанға түсер қасқыр сақтанса да, жапалақ қайырғанмен қаз болмайды, басына жез томаға қаптаса да. Жететін заманның шағында, бұл заманның шағында, көрмегенген мәнбағын, екі достың арасын айырған жан оңбағын. Ақиқатын көргенде тезден шықпас оңладан, ағайынның жаманы алдыңа түсіп бас болмас, артыңа түсіп дос болмас. Ойлағаны қараңғы, көңілің оған қош болмас. Оқимызға үйренеміз, әлі де ақын жайлы болса керек. Ауылы бөтіріктің туған екен, ақын жолын жастары қуған екен, ақынын ардақтаған, аялаған бұл ауыл бәрімізге